Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Әдеттегідей алдымен аңдатпаға шолу жасайық. Үстіне зәрін шашқан үшін мас жүргізушіге қол жұмсаған жезқазғандық полицей түрмеден босатылды. Апелляциялық соттың шешімі бойынша сотталушы жазасының қалған мерзімін шартты түрде бостандықта өтейді. 76 жастан асқан шағында жазушы, журналист, ақын Валерий Могильницкий дүниеден өтті. Облыс көлемінде анықталған контрабандалық тауарлар мен алкоголь өнімдерінің кезекті легі жойылды. Толығырақ бүгінгі топтамада. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Үстіне зәрін шашқан үшін мас жүргізушіге қол жұмсаған жезқазғандық полицей түрмеден босатылды. Бүгін көпшіліктің назарында болған атышулы істің апелляциялық тыңдалымы өтті. Судья Мұсабек Әлімбеков 5 жылға бас бостандығынан айырылған полицейдің жазасын шартты мерзімге ауыстырды. Бүгін тергеу изоляторынан шыққан бұрынғы полицейді жақындарының қалай қарсы алғанын тілшіміз баяндайды. Айыпталушы сержант Түлеген Игібековтің жақындары қуаныштан көз жастарына ерік берді. Атышулы сот ісі артта қалды. Алда Игібековтердің отбасын туған жері Жезқазған қаласы күтіп тұр. Жақында ғана Түлеген екінші рет сәбилі болды. Алайда кішкентай ұлын әлі көрген жоқ. Себебі нәресте әкесі түрмеде отырғанда дүние есігін ашқан. 5 ай бойы темір торда отырған Түлеген Игібеков құқық қорғау органының өкілдерін ешкімде сыйламайтын болды дейді. Это несправедливо. Если так каждый будет делать, потом правоохранительные органы куда будут катиться? Нас никто не уважает. Видите, что в городах творится? Человек даже боится, этот сотрудник боится, он сейчас, он теперь будет бояться останавливать любого пьяного водителя. После этого еще больше начнется. Люди больше начнут гибнуть на дорогах. Больше мои этот, бывшие коллеги, они будут бояться тормозить людей. Они не будут выполнять свои функциональные обязанности. Они лучше подумают, ой, лучше пусть он проедет, Хурсин. А то я за него еще 5 лет тоже, как я. Касацию будете подавать? Да, буду. Будете обжаловать, да, все-таки? Конечно, да несправедливо же это. Сот процесі барысында Түлеген Игібаевты тіпті мемлекеттік айыпталушының өзі де қорғады. Ол сотталушының жазасын жеңілдетіп, шартты мерзім беруін сұрады. Апелляциялық сотқа төрағалық етуші судья Мұсабек Әлімбеков қорғаушы мен прокурордан бұрынғы сержанттың өз кінәсін мойнына алды ма деп қайталап сұрай берді. Игібеков Түлеген Кахарович заявляет, в случае повторного, если бы она повторилась это событие, он точно так же повторил бы те же самые действия, который он совершил. Это допустимое действие, по-вашему? Экс-полицейдің қорғаушысы Төлеген Мусин өз қорғалушысын ақтауға тырысты. Барлық дәлелдер мен дәйекті фактілерді келтіре отырып, оның сол жағдайды әдейі жасамағанын алға тартты. Ал полиция мундирін киген адамға зәрін төккен Қайрат Елубаев та сот залында болды. Ол полиция өкіліне ешқандай қарсылық көрсетпегенін, зәрін де шашпағанын айтып, қарсылық танытты. Тіпті биологиялық сараптама жасауға дайын екендігін білдірді. Айтуынша, бұрын тергеу орындарында жұмыс істеген, аттестациялаудан өтпей қалғандықтан жұмыстан шығарылған. Келеңсіз оқиға орын алған кезде ол жеке кәсіпкер. Егер де сол кездегі дәлелдер бар ма деп сұрасаңыз, әрине бар, мен иә деп жауап беремін, бірақ менің құқығым тапталды. Екі жақты да тыңдап шыққан судья Жезқазған қаласының сотының шешімін өзгертуге және Түлеген Игібековке дәл осындай мерзімде пробациялық бақылау орнатылсын деген үкім шығарды. Сот залында төраға шешімінен кейін Түлеген Игібековтің туыстары қуаныштан көз жастарына ерік беріп қол шапалақтады. Судебный коллегия постановила приговор 2016 жылғы 20 сәуірде шыққан Төлеген Игібековке қатысты Қарағанды облысы Жезқазған қалалық сотының 5 жылға бас бостандығын айыру туралы Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 63 бабы бойынша шығарылған үкімін пробациялық бақылаумен шартты жазаға ауыстырылсын. Полиция сержанты Төлеген Игібековтің анасы қуаныштан көз жасына ерік берді. Ол баласын көргеніне дән риза. Айтуынша, отбасы Төлегеннің толықтай кінәсіздігін дәлелдейтін шағымда кассациялық сотқа әлі берген жоқ. Снаха меня отправлялась. Келінім маған баламның әкесімен менің күйеуімді алып келіңіз деді. Өзі жақында ғана босанған. Бүгін көзіме жас ала бердім. Менің екі ұлым бар. Кенже ұлым Төлеген құқық қорғау саласында жұмыс істеуді таңдады. Мен онымен мақтанамын. Ал бұл аралықта зардап шекуші Қайрат Елубаевқа қарсы қылмыстық кодекстің 4-1 бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қазір бұл іс жеке қаралуда.
Меруерт Толкиева, Исламбек Оспан, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында туризм саласы маусымды әрі шектеулі болғандықтан аса дамымай отыр. Сондықтан аймағымызда жаңадан 14 туристік нысан бой көтермекші. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков қарағандылық туристік бренд құруға тапсырма берді. Жиында сондай-ақ аймақтың белсенді, экологиялық, спорттық, мәдени танымдық туризмді дамытуға әлеуеті зор екендігі сөз болды. Аймақ басшысының айтуынша, өңіріміз аталмыш саланы дамытуға өте қолайлы. Жаңа жобалар мен аймақтағы демалыс орындарының жай-күйі облыстық әкімшілікте өткен жиында талқыланды. Бүгінде Қарағанды облысы туристерге көрсетілетін қызметтері бойынша үшінші орынға шыққан. Сарыарқаның кіндігінде орналасқан әр аймаққа апарар күре жолдар арқа төсін басып өтеді. Өңірде екі үлкен табиғи ұлттық саябақ бар. Олардың бірі Қарқаралы ауданында болса, екіншісі Осакаров ауданында орналасқан Бұйратау ұлттық паркі. Одан бөлек 300-ға жуық мәдени тарихи жәдігерлер мен 12 кіші қорықшалар бар. Соңғы 5 жыл ішінде туризм нысанының саны 61%-ға өскен. Жылына 300-ге жуық туристер өңірдің бай тарихи мен мәдениетімен таныса алады. Шенеуніктер болса, Астана қаласында өтетін Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмені өткізу өңірдегі туризмді дамытуға үлкен мүмкіндік болады деп отыр. Туристердің арасында оның ішінде шетелдік туристерді әсіресе бірінші президенттің тарихи мәдени орталығы Карлак саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алуға арналған мұражай, Спасск мемориалды кешені және тағы басқа да орындар қатты қызықтырады. Туризмді дамытуға әлеуетті зор аймақтар Қарағанды қаласы, Қарқаралы, Ұлытау, Ақтоғай аудандары және Балқаш көлі жағалауы болып отыр. 2015 жылы курорттық аймақтарға келген адам саны 21%-ға өскен. Жекелеген инвесторларды тарту мақсатында 2015 жыл мен ағымдағы жылдың 1-ші 90-ында құны 2,8 миллиард теңге болатын 16 туристік жоба жүзеге асырылған, 165 адам жұмыспен қамтылған. Жыл соңына дейін тағы да 10 инвестициялық жоба жүзеге асырылып, 200-ге жуық жаңа жұмыс орны ашылады деп жоспарлануда. Былтырғы жылы Балқаш көлінің жағасында республикалық бюджет есебінен 5 миллиард теңге болатын 120 орынға арналған Балқаш емдеу-сауықтыру кешенінің құрылыс жобасы бой көтере бастаған болатын. Демалыс орындарының әлеуетін арттыру және қаржы тарту мақсатында ағымдағы жылдың мамыр айының соңында Балқаш емдеу-сауықтыру кешенінің базасында инвестициялық форум өткен болатын. Сондай-ақ қазіргі кезде Қарқаралы аумағындағы курорттық зонада жақсы дамып келеді. Қарқаралыдағы ұлттық саябақта туристік рекреациялық мақсатта пайдалану үшін ұзақ мерзімді және қысқа мерзімді жер телімдері бөлінген. Жиын барысында Нұрмұхамбет Әбдібеков өңірде туристерді өзіне тартып тұратын атрибуттардың жоқ екендігіне назар аударды. Себебі шетелдік азаматтар мен жергілікті тұрғындардың қызығушылығын тудыратын іліп түсер еш нәрсе жоқ. Мәселен, түрік елінің туристік бизнес саласында барлық жағдай қамтылған, ал Қарағанды өңірінде дәл осындай жағдай тудыруға барлық мүмкіндік бар екенін алға тартқан әкім шенеуніктерге ойланарлықтай ой тастады. Осы уақытқа дейін бізде тек ішкі туризм дамып келді, ал сыртқы туризм болса ақсап жатыр. Бұл ойланарлық жайт. Бір ғана Балқаш көлімен шектелмеу қажет. Тұтас аймақтағы туризм саласын дамытуды қолға алу керек. Жиын барысында аудан әкімдері аймақ басшысына жол сапасының сын көтермейтін жағдайда екенін жеткізді. Бір ғана Қарқаралы ауданының жолын жөндеу үшін 300 миллионға жуық қаржы қажет екен. Нұрмұхамбет Әбдібеков бұл мәселе біртіндеп шешілетінін айтты. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков оңтүстік кореялық әріптестерімен жүздесті. Кездесуге Тэгу қаласының басшылары келді. Шара аясында өңірдің әлеуметтік-экономикалық әлеуетін көтеру мәселелері талқыланды. Сонымен қатар медициналық әріптестік орнату жобалары да қарастырылды. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Қарағандыға Тегу қаласының басшылары Хонсок Джун, Сон Хэ Джу, Пак Сон Миндер келді. Оларға облыс әкімі Сарыарқа экономикалық аймағы мен өңірдің мәдениетінде таныстырып өтті. Денсаулық сақтау саласында да тоқталған әкім, біздегі емдеу орталықтары жаңа технологиямен жабдықталғанын айтты. Жаңа техникаларды кәсіби мамандар басқарады. Мен біздің арамызда жақсы байланыс орнайтынына сенемін. Қарағандыда индустрия, медицина, даму үрдістері жолға қойылған. Болашақта әртүрлі салада жұмыс жасаймыз деп ойлаймын.
Бүгінде облыстық кәсіпкерлер палатасы іскер әйелдер кеңесімен бірге акция ұйымдастыру жоспарлауда. Онда кәріс елінің 63 дәрігері маусымның 4-9 аралығында қарағандылықтарға тегін ем көрсетпек. Шара аясында аймағымыздың дәрігерлері оңтүстіктегі әріптестерімен тығыз байланыс орнатып, тәжірибе алмасу жұмыстары да көзделген. Кореялық шенеуніктер жергілікті басшыларға қонақжайлық танытып, және бірлескен акция өткізіп жатқаны үшін алғыс білдірді. Бізді жақсы қарсы алып, әріптестік орнатқандарыңызға рахмет. Бұл акцияда сәтті өтеді деп үміттенеміз. Тегу мен Қарағанды арасында жақсы қарым-қатынас басталды. Енді оны тиімді жалғастыру сіздер мен біздерге байланысты. Акция барысында жаңа технология мен емдеу әдістері көрсетіліп, туризм саласының дамуына жол ашылады. Сондай-ақ кәрістердің өз істерінде кәсібилігі мен халыққа шынайы көмек көрсету үлгісі де мемлекеттік қызметкерлерге өнеге болмақ. Жаңабек Нарф, Олжас Қаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір бізде жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Аймағымызда жол құрылысына 224 миллион теңгеден аса қаржы бөлінген. Облыс әкімінің бірінші орынбасары қаламыздағы жөнделіп жатқан жолдарды аралады. Жол құрылысының жұмыстарына көңілі толмаған Асылбек Дүйсебаев жауапкершілікті алған мамандарға ескерту жасады. Аймақ басшысының орынбасары жол құрылыстарының тексерісін Гоголь көшесінен бастады. Биыл Қарағандыда 86 мың шаршы метр жол жөнделуі тиіс. Осы құрылыстарды жүргізуде кететін кемшіліктің бірі, мердігерлер жолдың шұңқырларына асфальт төсеу үшін бетін ойып ойып тастап кетеді. Ал сол шұңқырларға жүргізушілер көліктерін соғып, қиналатын жағдайларда жиі кездеседі. Сондықтан Асылбек Дүйсебаев жол ойықтарына бір күннен соң бірден асфальт төсеуді тапсырды. На ежедневный, ежечасный контроль, мониторинг. Күнделікті сағат сайын қадағалап, тиісті көмектің бәрін жасау керек. Қараңыздар, не жетіспейді, соның бәрін біліп ұйымдастырып беріңіздер. Бар жұмысын сапалы жасалуын ескеріңіздер. Бүгінде Гоголь көшесіндегі 28-ші үйдің тұсында шұңқырлар жөнделуде. Тиісті материалдар техникалық бақылау мамандарымен бірлесе қарастырылған. Құрылыс материалын тапсырыс беруші мекемеде тексереді. Сонан соң әкімдікпен есептеседі. Жол шұңқырын жөндеу бір жылға уақытша белгіленген маусымдық жұмыс. Заңда көрсетілгендей кепілдікте осы тиісті мерзімге дейін жету керек. Тағы бір көше Сәтбаевта орташа жөндеу атқарылуда. Мұнда ұсақ тастар мен мастикалық асфальт бетон құйылып, граниттен бордюрлер салынбақ. Мердігер компания бұл жұмыстарды уақытынан ерте 42-тің 15-іне дейін аяқтамақ. Ал келесі Волгодонская көшесінде орташа жөндеу жұмыстары орындалуда. Мердігерлер асфальт бетонның төменгі қабатын салып біткен. Енді жоғары қабатына ұсақ құмдар төселіп, көлік тоқтайтын орындар жасалуда. Барлық қажетті құралдар сатып алынған дайын. Егер ауа райы жақсы болса, шілденің біріне дейін бұл көше де аяқталмақ. Ағымдағы жылы жергілікті билік орталық көшені басты назарға алған. Әкімдік өзге көшелерге де қосымша қаржы бөлген. Атап айтқанда Молокова, Зональная көшелеріне орташа, Әбдіріп көшесіне жеңіл жөндеу жүргізілмек. Ал Майқұдықтағы Прогресс, Корняк, Менделеев көшелеріне де асфальт салынбақ. Оған қоса жөнделетін басқа көшелер де бар. Әкім орынбасары Асылбек Дүйсебаев сала басшыларына осынау істі қадағалап, сапалы деңгейде жасауды тапсырды. Жаңабек Нарф, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды журналистикасы орны толмас ауыр қазаға ұшырады. Өткен жексенбіде жазушы, журналист, Халықаралық ақпараттандыру академиясының академигі, журналистер одағының мүшесі Валерий Могильницкий 77 жасқа қараған шағында көз жұмды. Қарымды қаламгер әдебиет саласында да қайталанбас туындылар қалдырып кетті. Бүгін жазушының жақын туыстары мен қаламдас достары оны соңғы сапарға шығарып салды.
Валерий Магельницкийдің қаламынан бүгінгі күнге дейін 30-ға жуық кітап жарық көрген. Ол 3000-ға жуық очерктер мен мақалалардың авторы. Ерен еңбегімен танылып, көзге түскені жазушы журналист. Жауынгер публицист Баубек Болқашев Республикалық Казахстанская правда газеті мен Николай Погодин атындағы сыйлықтың иегері. 2000 жылы жазушы Жезқазған қаласының құрметті азаматы атағын алады. Ал 2011 жылы елбасы бұйрығымен ерен еңбегі үшін медальмен марапатталған. Бүгін қаламгер әріптестері Валерий Магельницкийді тек жылы лебізбен ғана еске алды. Творческие, профессиональные биографии. Валерий Михайловичпен бізді арадағы шығармашылық пен кәсіби біліктілік біріктіреді. 13 жыл бойы Казахстанская правда газетінің меншікті тілшісі болды. Қолынан бір сәтте болса қалам түскен емес. Оның өлеңдеріне әндер де жазылған. Ал жазушылық тұрғысынан келсек, ол нөмі Жезқазған Қарағанды туралы жазды. Кітаптарының басым бөлігі де осы өңірлерге арналды. Валерий Магельницкийдің кітаптары ел аумағында ғана емес, Ресей мен Украинаға да жақсы танымал. Өткен жылы «Темиртау. Подвиг степи» кітабы жылдың үздік шығармашылық жұмысы номинациясы бойынша облыс әкімінің алтын сұңқар сыйлығына ие болды. Дәл сол жылы күзде Мәскеуде «Современники и классики» сериясы мен «Карлаг тұтқындары» туралы «Безымянные тюльпаны» атты кітап жарық көрді. 2015 жылдың қарашасында орыс әдебиетіне қосқан зор үлесі үшін Валерий Магельницкий Мәскеу құрмет медалімен марапатталды. Бүгін орны толмаса ауыр қазаны туған туыстармен бөлісуге келгендер көп болды. Жазушының қаламдас әріптес достарынан бөлек әкімшілік басшылығы өкілдері де публицист жазушының отбасына қайғырып көңіл айтты. Ол өзінің бүкіл шығармасын Жезқазғанға Қарағандыға арнады. Ол халқының ұлы еді. Бүгін отбасына қазаға қайғырып көңіл айтамын. Мұндай адамның шығармашылығын ұрпақ ұмытпайтын болады. Владимир Магельницкийдің денесі сағат 12-лер шамасында бүгін жер қойнына тапсырылды. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Баспасөз қызметкерлерінің республикалық оқу әдістемелік жиыны биыл Қарағандыда өтеді. Бас қолбасшылықтың ұйымдастыруымен бұл шара Қазақстан Республикасы ұлттық ұланы орталық өңірлік көшбасшылығы базасында өткізілген дөңгелек үстелден бастау алды. Құрама офицерлерімен қоса жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің басын қосқан жиналыста жастарды патриоттық тәрбиелеуге қатысты өзекті мәселелер талқыланды. Нұр Отан партиясы ғимаратында мәңгілік ел патриоттық актісін түсіндіру контекстінде отанымызды қорғау идеясын насихаттаудағы бұқаралық ақпарат құралдарының рөлі атты дөңгелек үстел өтті. Басқосу барысында патриотизмді дамытуда үлесі жоғары жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері марапатталды. 3-ші дәрежелі Айбын ордені иегері Ақылбек Қоңыров жас ұрпақты отаншылдыққа тәрбиелеуде отбасының да маңызы зор екендігін айтады. Баланы жас кезінен бастап үйден бала бақшадан бастап үйрету керек. Тек қана бұл әскерде ғана емес, баланы айтады ғой, қазақтың мақалы бар ғой. Баланы бастан, әйел жастан дейді, сол баланы бастан бастап дұрыс тәрбиелеу керек. Тек қана еліміз туралы жақсы нелер айту керек. Отанын қорғау, елін қорғау ол әр адамның міндеті, парызы деп. Бұл күннің басты мақсаты жаһандық қауіп-қатер мен реформалар кезінде мемлекеттегі тыныштық пен тұрақтылықты сақтаудың жолдарын қарастыру. Кездесуде әскердегі ақпарат қауіпсіздігін қамтамасыз ету, әскери басқарма органдары мен жергілікті атқарушы органдардың бірігіп жұмыс істеу идеясы алға тартылды. Қазіргі таңда еліміздегі және халықаралық жағдайдағы қоғамдық саяси ақпарат пен жұмыстың жаңа нысандары талқыға түсті. Мәңгілік ел патриоттық актісін негізгі жолдарын осы халыққа жеткізу болып табылады. Сондықтан осындай және әскердегі өскелең ұрпақты патриоттық тәрбиелеудегі маңызды мәселелерді қарастырамыз. Үш күндік оқу-әдістемелік жиында елбасы идеяларының төңірегінде жеке құрамда идеологиялық жұмысты белсенділендіруге ерекше назар аударылады. Алда қатысушыларға инструкторлық көрсетілім сабақтары жүргізіледі. Соңғы күні әскери және жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлері арнайы сынақтан өтеді, дейді ұйымдастырушылар. Сымбат Санатқызы, Жақсылық Нұртаев, Арман Нартай, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыс көлемінде анықталған контрабандалық тауарлар мен алкоголь өнімдерінің кезекті легі жойылды. Тексерістер барысында тәркіленген 3457 құты ішімдік трактордың шынжыр табанына түсті. Бұл алкоголь өнімдері лицензиясы болмағандықтан сатылымнан алынып отыр.
Себебі көлеңкелі бизнес ел экономикасына жыл сайын миллиардтаған шығын әкеледі. Жүйелі түрде жүргізілетін тексеріс барысында тауарды лицензиялау талаптары, таңбалау ережелері мен сақтау мерзімі және сақтау жағдайларын бұзу фактілері анықталып, тауар айналымынан шығарылады. Сонымен қатар шара барысында құмар ойындармен жұртты еліктірген үш ойын автоматы мен қарақшылық жолмен көшірілген DVD-дискілер де жойылды. Мемлекеттік мүлік және жекешелендіру департаменті мен сот орындаушыларымен тәркіленген барлық саны 3457 шөлмек алкогольдік өнімдер және 353 бейне дискілер жою шаралары жүргізілді. Өзге де жаңалықтар жөнінде, облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы мүмкіндігі шектеулі балаларға арнап акция ұйымдастырды. Шара барысында бүлдіршіндер әртүрлі тақырыпты қамтыған викториналық сауалдарға жауап беріп, ойындар ойнады. Сонымен қатар ән, би, сурет байқауларына қатысты. Акцияға нөмірі 1-ші поликлиниканың профилактика бөлімінің қызметкерлері де үлес қосты. Шара соңында барлық қатысушылар арнайы сыйлықтармен марапатталды. Облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының үйлестіруші дәрігері Дина Есетова бүгінгі кештің мақсаты балаларға қуаныш пен ұмытылмас әсер сыйлау екендігін айтады. Бүгінгі шараға қатысушы балаларды ата-аналарымен бірге шақырғанбыз. Түрлі ойындарда жеңіске жету үшін олардың көмегі зор болғаны рас. Әсіресе түрлі түсті қағаздар жапсыру мен викториналық сұрақтар ойындары ерекше қуаныш сыйлайды. Еліміздің 750-дей полицейі қызмет барысында ерлікпен қаза тапқан, соның 25-і қарағандылық. Нұр ауданында ішкі істер басқармасының жас инспекторларының слеті болып, шейіт болған батырларға мемориалдық тақта ашылды. Аудандағы жиында полицейлердің имиджін қалыптастыру мәселелері де талқыланды. Киевка кентінде тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай жас инспекторлардың 6-шы слеті болып өтті. Слетқа 100-ге тарта маман жиналған. Қуаныш Медеуайып ішкі істер басқармасында баспасөз қызметінде еңбек етіп келеді. Оның айтуынша, әр маман өз ісін кәсіби түрде меңгеріп, адал еңбек етсе, полицейлердің имиджі жоғарылай түспек. Қазақ айтады ғой, абай айтады оның ішінде, біріңді қазақ, бірің дос көрмесеңістің бәрі бос дейді. Бәріміз бірлесіп, жаңа өздеріңіз айтқандай, ардақ пен айтқандай, бірлесіп, бірге қызмет етсек, бұл халыққа жаңағы сіздер тілеген имидж өзі ақ табысады деп ойлаймын. Жаңағы өзің өзің сыйласаң жат жанның түңілер дейді ғой. Әркім өз ісіне, өзінің баласына, өзінің отбасына және өзінің арына жауап бере алса, одан асқан бақыт жоқ деп ойлаймын. Слетқа жастардан басқа ардагерлер, полиция қызметіне еңбек сіңірген жандар мен жұмыс барысында ерлікпен қаза тапқан азаматтардың туысқандары да қатысты. Полиция қызметі ауыр да күрделі мамандық, сондықтан бұл салаға өз ісіне шынайы берілген мамандар қажет. Осына өткен шарада жастардың өз міндеттеріне жауапкершілікпен қарап, патриоттығын қалыптастыруға ықпал жасамақ. Ерлік пен батырлық көрсетулері үшін олар мемлекеттік наградалармен марапатталса, оның біреуі халық қаһарманы атағын алды. Біз полиция қызметкерлері әріптестерімізді ешқашан да ұмытпаймыз. Олардың есімдері құрметпен мәңгі есімде сақтаймыз. 1992 жылы ішкі істер саласының заңы жарияланса, 2007 жылы маусымның 23-ші полицейлер күні болып бекітілген. Енді полицейлер де төл мерекесін атап өтпек. Ел қауіпсіздігін қадағалаушы тәртіп сақшыларының еңбегі тек сын сәттерде сыналады дейді департамент басшылары. Жаңабек Нарық, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыға оңтүстік кореялық дәрігерлер келді. Тегу қаласының мамандары 3 күн бойы қала тұрғындарына гуманитарлық акция аясында жоғары сапалы диагностикалық кеңес береді. Аталмыш шара қос мемлекет арасындағы ынтымақтастық келісім нәтижесінде жүзеге асып отыр. Қаламызға оңтүстік Кореядан 63 маман келді. Ақ халаттылар 3 күн бойы жергілікті дәрігерлер мен мұғалімдерге семинар өткізеді. Өзара тәжірибе алмасу үшін бірге жұмыста жасайды. Ким Джонг Сонның медицина саласында 35 жылдық еңбек өтілі бар. Өз елінде адамдардың жиі ауыратындығын айтады. Сол себепті науқас жандарға көмектесу үшін терапевт мамандығын таңдадым дейді кореялық қонақ. Мен Қазақстанға бірінші рет келіп тұрмын. Бүгін қабылдауымда 20-ға жоқ адам болды. Соның көбі дерлік жүрек ауруымен келіп отыр. Мұндай іс сапармен жиі келіп отырған жөн. Кореяға келіп емделуге кеңес берер едім. Дегенмен Қазақстанда да білікті мамандар өте көп. Аталмыш шара Қарағанды мемлекеттік медициналық университетінің медициналық орталығында өткізіліп жатыр. Заманауи қондырғымен жабдықталған орталықта шетел азаматтары арнайы таңдап алған. Алдын ала дәрігерлердің қабылдауына жазылған тұрғындар тексерістен өтіп ем қабылдады.
6-нан 8-ге дейін әртүрлі мамандар, олардың ішінде педиатр, терапевт, нейрохирург, невропатолог, акушер-гинеколог, УЗИ дәрігер осы 3 күннің арасында 3000-нан астам біздің Қарағанды облысының және Қарағанды қаласының адамдарын, балаларын қарап, сондай консультациялық көмек көрсетеді. Оңтүстік Кореядан келген дәрігерлердің қабылдауына кез келген аймақ тұрғыны тегін жазыла алады. Медицина мамандарының кеншілер жеріндегі жұмыс сапары маусым айының 8-ші жұлдызына дейін жалғасатын болады. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында жас дарындардың өнерін шыңдайтын бала дауысы 1-ші ұлттық ән байқауы кеншілер шаһарында. Жандану әлемінің қолға алған жобасы тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай биыл алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Аймақтық кастингте 7 мен 13 жас аралығындағы жас өнерпаздар өз мүмкіншіліктерін көрсетті. Арқа жерінің ең үздік вокалын жұлдызды тәлімгер Медеу Арымбаев таңдады. Жастайынан әнге құмар Айым Ермекова бала дауысы байқауында өз мүмкіншілігін сынап көрмек. Арманы болашақта киелі сахнада өнер көрсету. Осыған дейін де түрлі ән байқауларына қатысып қанжығасы майланып жүр. Бұл жолда өзінің жетістікке жететініне үмітті. Мен жасым 11-де, мен Қарағанды қаласынан келіп тұрмын. Мен бұл байқауға бірінші рет қатысып тұрған жоқпын. Анау жылы мен осы байқауға қатыстым. Мен көптеген байқауларда бірінші орын алдым. Мен Өмір өзен деген әнді орындаймын. Оны Алтынай Жорабаева айтады. Бала дауысы 1-ші ұлттық балалар байқауы елімізде бұрын соңды болмаған маңызы зор ірі жобалардың бірі. Республика бойынша 2000-ға жуық өрен өтініш берген. Ал ұйымдастырушылар сол 2000 өнерпаздың ішінен ең үздігін таңдау үшін 21-ші мамыр мен 10-ші тамыз аралығында облыс орталықтарына аттануда. Арқа жеріне табан тіреген жұлдызды тәлімгер Медеу Арымбаев жас өнер иелерінің шабысын байқап, дараланып шығатын күміс көмей әншіні таңдайтын болады. Біздің өңір ең үздік орындаушыны іздеп баратын 4-ші аймақ. Басты мақсат бала дауысы. Атауақ айтып тұрған шығар, бала дауысы. Бүкіл Қазақстанның бүкіл аймағын аралап жүріп, белгілі әншілер әр өзінің аймағынан 100-ден аса, бір аймақтарда, бір облыстарда 200-ден шамасында әнші балдарды тыңдап, бірінші күні тыңдап, сараптап, екінші күні оның ішінен 30 әнші қалдырып, сол 30 әншінің ішінен бір ақ әнші. Мүмкін екі әнші, егер олар жұп дуэт болып жатса, мүмкін триоға жарасып жатса, үш әншіге дейін қабылдау мүмкіншілігі бар. Тыңдаулар кезінде балалар кез келген тілдегі екі әнді орындай алады. Байқау 2 күнге жалғасады. Алғашқы күні барлық қатысушылардың қарым қабілетін байқап, оның ішінде тек 30 өнерпаз ғана іріктеу кезеңін өтеді. Екінші күні 30 жүйріктің ішінен тек бір ғана әнші дараланатын болады. Іріктеу сынынан іркілмей өткен тек бір ғана жүйрік Қазан айында Астанада өтетін ақтық сынға жолдама алады. Ал жеңімпаз атанған талант төрен еліміздің ең үздік музыка мектептерінің оқу грантына иеленеді. Сондай-ақ отандық телеарналарда музыкалық клиптердің ротациясын жасау мүмкіндігіне қол жеткізеді. Азамат Серкхан, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Етерде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.